реклама, да, коллаген держит, да, гастроколлаген. Насколько это актуально? Гастроколлаген – это пептид, белки. Асказан, если ты портал, асказан, да, бесполезно. Дело қалай көтересі, егер төмен болсын? Асқазан кислотность қалыпқа келтіреді, одан кейін барып қосуға болады. Қорталатын жағдайға келген кезде. Антиген препараттан көпсі пепсис қой? На основе тоже белковый пепсис болған. Мысалға. Бір екі пациент болды да, 3-4 ай сол пепсистан ішкен болды. Мне кажется, сол основной неме причинамен жұмыс жасалмаған сияқты. Пептидті сегір болса, пептид қанша жерден ішкен. Кстати, коллаген тоже сонда екен ғой. Сегір болса, қанша коллаген ішсе де. Любой нәрсені ішерден бұрын жігіттіні қалыпқа келтіру керек, өтпен жұмыс жасау керек, ферментті дұрыстау керек, кислотность дұрыстау керек, содан кейін ғана бастаған дұрыс. А бізде қазір басып коллагенді іше береміз, ол мына жақта әсер етіп жатыр ма, әсер етіп жатқан жоқ па? Кеше пациент айтып жатыр да, жобаны мақтап. Осыған дейін көп витаминдер ішкен, завтрак ішпеген, завтрактың орнына витаминдер ішіп кете береді. И Д3 уже 10 единицадан неше уақыттан бері ішеді, 18-ден көтерілмеген. И жобаға келіп, бүтпен немен жұмыс жасайды. Бір айдың ішінде 38-ге көтерілді. Вообще менде бір пациент болды, начинающий.